Қазақстанда бензин бағасы қымбаттауы мүмкін, бірақ бұл әлі нақты шешім емес. Бұл туралы парламент сенатының отырысында ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов мәлімдеді. Қазір бензин литрінің бағасы 8 теңге акциз салығы қосылған. Міндетті төлемнің құнын тағы да 10 теңгеге қымбаттату жоспарланып отыр. Бұл бензиннің қазіргі бағасының ішінен алына ма, әлде үстінен қосыла ма, әзірге белгісіз. Қазір жан-жақты талқылау жүргізіліп жатыр. Дегенмен министр бағаның бірден өсіп кетпейтінін, көршілес Ресей елінен әлі де болса арзан болатынын жеткізді. Я считаю, что надо комплексно подходить. Менің ойымша мәселе жүйелі түрде, жан-жақты зерттелуі керек. Әрине, жанармай бағасы 2 есеге өспейді. Себебі біз қарапайым тұрғындардың табыс көлемінде ескеруіміз керек. Барлық талқылаулар 1-желтоқсанға дейін аяқталып, жоспарымыз іске аса бастайды деп ойлаймын.